алматыда жалақысына көңілі толмаған қазпошта бөлімшелері қызметкерлерінің жағдайына байланысты мекеме басшысы брифинг өткізді оның айтуынша келер жылдан бастап өндірістік персоналдың жалақысын арттыру көзделіп отыр сондай ақ дүниежүзілік пошта күніне орай сияқы берілетінін жеткізді қазіргі таңда ең төменгі жалақы 90 мың теңге көлемінде көп пошта бөлімшесін жөндеу керек алайда оған қаражат жеткіліксіз дейді біз бәсекелестік нарығында ембеге түдеміз. лайықты ақы беруге де қабілеттіміз алайда қаспошта ол әлеуметтік жоба біз мемлекет тарапынан қаламен мен ауыл тұрғындары үшін әлеуметтік міндеттемелерді іске асырудамыз көп жағдайда екінші деңгейлі банктермен курьерлік қызметтер ауылдарда жоқ